Жылға жақындаған уақыт болды. Жыл болды. Бірақ хат сол күйі үзілді дейді. Баяғы жазған хаттарды қайта оқуға кірістім дейді. Баяғы соларды қайта-қайта оқимын. Үйдің хабарын жаңадан білгендей жүрегіме жылулық іздеймін. Оқуға қайтамын деп бел буып, әкеме қайтадан телефон соқсам, әкем айтты дейді, не болды, оқуың тәмам болды ма? Иә, болдым. Онда тезірек қайтсай үйге деді дейді. Сонан әлгі жігіт айтады дейді. Енді бір тағы да бір 6 ай жүрсем ғой. Мына оқуымды оқып бітірдім, бірақ кішкентай бір үлкен ғұлама кісілердің қолында жүр едім. Сол